облысы әкімі Елордада баспасөз конференциясын өткізді. Аймақ басшысы Құмар Ақсақалов баяндамасын 2020 жылдың басты мәселесі пандемиядан бастады. Індеттің қаншалықты қауіпті екендігін бірінші толқын көрсетті. Сондықтан өңіріміз екінші толқынға тыңғылықты дайындалды. Шектеу шаралары да біршама күшейтілді. Аймақта қатаң шектеу шаралары бір айдан бері қолданылып келеді. Шекара бекеттерінде карантиндік стационарлар орналастырылды. ПЦР тест болмаса елге кіруге тыйым салынған. Пойыздардың саны қысқарып, өңірдегі автобус маршруттары тоқтатылды. Облыс орталығында карантин енгізілді, демалыс күндері локдаун режимі орнаған. Бұл шаралардың барлығы жағдайды тұрақтандыру үшін қабылдануда. Індетпен күрес үшін аймақта 200 орынға арналған инфекциялық аурухана ашылды. ИВЛ аппараттар мен басқа да қажетті техника сатып алынды. Дәрханалар мен медициналық ұйымдар дәрмекпен қамтамасыз етілді. Жағдайды баяндай келе Құмар Ақсақалов бүгінде өлкемізде вирус жұқтыру деңгейінің біртіндеп төмендеп жатқанын мәлімдеді. Коронавирус внес изменения не только в наш привычный образ жизни. Коронавирус біздің қалыпты өмір салтымызға ғана емес, экономикаға да әсер етті. Дегенмен экономиканың даму қарқынын жоғалтпау үшін біраз іс жасалды. Осының арқасында біз оң динамиканы сақтап қалдық. Он айдың қорытындысы бойынша біздің аймақ жетекші өңірлер тобына кіріп қана қоймай, орташа республикалық көрсеткіштерден асып түсті. Бұл облыстың одан әрі дамуына негіз болмақ. Аймақ әлеметтік экономикалық дамумен қатар қаржылық тұрақтылыққа да қол жеткізді. Соңғы 4 жыл ішінде облыстың нақтыланған бюджеті 2 есеге артып, 333 миллиард теңгеге жеткен. Өлкенің негізгі саласы ауыл шаруашылығы. Былтыр осы алаңда ауыл шаруашылығының әр тараптандыру бағытын таңдауы туралы айтқан едім. Ол өзінің жемісін беруде. Ауыл шаруашылығы өнімнің көлемі биыл 700 миллиард теңгеге жетіп отыр. Бұл 2019 жылдың көрсеткішінен 89 миллиард теңгеге асып түсті. Жыл соңына дейін 115 миллиард теңге инвестиция тартылады. Осылайша аймақ елдегі агроинвестицияның 25%-ын қамтамасыз етеді. Биылғы құрғақшылыққа қарамастан өңірімізде ел астығының 1/4 және майлы дақылдардың 1/3 бөлігі жиналғанын айта кетейік. Осылайша солтүстік Қазақстан облысы ауыл шаруашылығы өнімдерін ішкі қажеттіліктен көп өндіретіндігін тағы бір мәрте дәлелдеді. Благодаря проводимой модернизации. Ендірілген модернизацияның арқасында маслодел мен сүт одағы серіктестіктері жылына 47 мың тонна өнім шығара алатын дәрежеге жетті. Бұл кәсіпорындардың жүктемесін жаңа сүт фермалары қамтамасыз етеді. Ағымдағы жылы өңірде 11 ферманың құрылысы басталды. Оның 5-еуі осы айда іске қосылады. Ал 2021-де өлкеде тағы 10 өндіріс орны тұрғызылады деп жоспарланып отыр. Осылайша өңірде жалпы 21 ферма жұмыс істемек. Бұл Аққайыңдар өлкесінде жылына 51 мың тонна сүт өндіруге мүмкіндік береді. Және 500 ауыл тұрғынын екі қолға бір күрекпен қамтымақ. Брифинг барысында Құмар Ақсақалов етті бағытта да атқарылып жатқан істі тілге тиек етті. Өндіріс, құрылыс, инвестиция тарту жайы ұмыт қалмады. Енді сұрақ жауапқа көшейік. Жиында бақ өкілдерінен өңір жетекшісіне 15-ке тарта сауал қойылды. Соның ішінде Становое селосына қатысты мәселе де бар. Қазір аталған елді мекен тұрғын дарының кейбірі тіршілік көзінен таршылық көріп отыр. Нақтырақ айтсақ, бүгінде ауылдағы 66 үйдің 55-іне су құбыры тартылыпты. Ал қалғанына ауыз су жұмасына 3 рет әкелінеді екен. Проблема күрделі. Аймақ басшысы оны республикалық деңгейде шешу қажет деді. Және тиісті органдарға хат жолданған мәлім етті. Вопрос касается программы переселения с юга на север. Келесі сауал қоныстанушыларға тұрғызылған баспаналарға қатысты. Қазір ғаламторда ағайын үшін салынған тұрғын жайларда тұру мүмкін емес. Сапасыз үй кілттеріне қол жеткізген кейбір жандар оңтүстікке қайтадан кетіп жатыр деген әңгіме жүр. Бұл қаншалықты рас? По всем домам, которые строятся. Біз барлық үйді қолданысқа бермес бұрын техникалық сараптамадан өткіземіз. Егер олқылықтар анықталып жатса, мердігер кепілдік аясында қайта қалыпқа келтіреді. Кепілдік уақыты 2-3 жылды құрайды. Былтыр біздің өңірге 2200 қоныстанушы келді, ал биылғы көрсеткіш 1800-ді құрайды. Әрине, кейбір келушілер туған жеріне оралды. Жалпы 4 жылдың ішінде Аққайыңдар өлкесіне 6,5 мың азамат қоныс аударған екен, оның тек 8% келген өңірлеріне қайта оралған. Оған адамдардың отбасылық мәселелері және денсаулық жағдайы себеп болған екен. Құмар Ақсақаловтың сөзінше, биыл Петропавлда санитарлық талап бойынша жаңа жыл мерекесіне орай мұз қалашығы салынбайды.
Солтүстік қазақстандықтар асыға көткен жаңалық желтоқсанның 14-не бастап шектеу шаралары жұмсартылады. Өңірден деттің беті бер қарап келеді. Бұл коронавирустың екінші толқынына қатаң дайындық пен енгізілген шектеу шараларының нәтижесі дейді Құмар Ақсақалов. Соңғы мәлімет бойынша аймағымызда вирустан емделіп шыққандардың қатарына тағы 42 адам қосылды. Оң өзгерістерге байланысты облыстағы карантин де жұмсартылатын болды. 14-ші желтоқсан күні сағат 00:00 бастап біз облыс орталығындағы карантин режимін әлсіретеміз. Петропавл қаласының маңындағы бекеттер алынады. Облыс орталығындағы қоғамдық көлік демалыс күндері жұмыс істемек. Автостанциялар ашылып, облыс бойынша автобустар жүре бастайды. Кітапханалар, мұражайлар, театрлар, діни нысандар қайта ашылады. Өңір тұрғындары асыға күткен жаңалық, әсіресе жұмыс басты қауымның. Енді аумағы 500 шаршы метрден аспайтын сауда орталықтар мен дүкендер тек жексенбі күні ғана жұмысын тоқтатады. Яғни солтүстік қазақстандықтар сенбі күні де сауда жасай алады. Нысандар сағат таңғы 10-нан кешкі 10-ға дейін ашық тұрады. Сауда орталығындағы супермаркеттер 24:00-ге дейін жұмыс істей алады. 500 шаршы метрден аспайтын азық-түлік сатпайтын дүкендер 8-ден 22 сағатқа дейін ашық тұрады. Жабық базарлар таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Жексенбіде жабық болады. Ашық базарлардың жұмысына шектеу қойылмайды. Ал сұлулық салондары демалыс пен мереке күндерде жұмысын жалғастыра бермек. Дәмханалар мен мейрамханалардың жұмысы сағат 22:00-ге дейін ұзартылды. Сондай ақ қоғамдық тамақтану орындары жексенбі күні тек тамақ жеткізумен айналысатын болады. Айта кетейік, алда бірнеше мереке келе жатыр. Басты әрі ең маңыздысы тәуелсіздік күні. Осы орайда облыс әкімі індет тарап кетпес үшін санитарлық ережелерді бұзбау қажеттігін ескертті. Көп шектеулер алынады, бірақ вируспен күрес тоқтамайды. Әр адамның жауапкершілігін күтеміз. Бәріміз жеке қауіпсіздікті туралы ойлауымыз керек. Отбасының аман саулығы бірінші орында. Бізді алда тәуелсіздік күні мерекесі күтіп тұр. Жаңа жыл да жақындап қалды. Мейрамдарды үйде отбасымен бірге атап өтуге шақырамын. Фитнес және бассейндер, спорттық нысандар мен балаларға білім беру мекемелерде сенбі күнге дейін жұмыстарын ұзартады. Облыс әкімі алдағы уақытта бұдан да көп өзгерістер болатынын айтты. Әрине, егер тұрғындар оқшаулану ережелерін сақтайтын болса, сондай ақ солтүстік қазақстандықтар осы айтқандардың барлығын ескерсе және аймақта жұқтыру деңгейі төмендейтін болса, жексенбілік шектеулер де алынып тасталады, деді Құмар Ақсақалов. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қатысуымен волонтерлер жылының жабылу рәсімі өтті. 2020 жыл еліміз үшін қиын кезеңдердің бірі болды. Бірақ басқа түскен ауыртпалықты халық бірігіп көтерді. Мұнда проблемаларды шешіп, әрбір адамға көмек қолын созуға асыққан волонтерлердің еңбегі ерен. Ағымдағы жылы еріктілер жылы болып жарияланды. Осы аралықта жүрегі кең жастармен атқарылған шаруа ауыз толтырып айтарлықтай. Жасалған жұмысты қорытындылар сәтті келіп жетті. Біргеміз қамқор, саулық, сабақтастық, бірге таза Қазақстан. Бұл 12 айда азаматтық позициясы белсенді жастармен іске асырылған жобалардың тек бір бөлігі ғана. Волонтерлер отанға қызмет етудің озық үлгісін көрсетті. Расында жаны таза адам ғана волонтер болалады. Еріктілер өзгенің мәселесін өз ісінде көретін жүрегі кең, ниеті дұрыс жандар. Біздің еліміз дәл осындай азаматтардан кенде емес. Сіздердің қоғам үшін жасаған пайдалы істеріңіз, көпшіліктің ыстық ықыласы мен ақ батасы соның айқын дәлелі. Әрқайсыңыз шынайы құрметке лайықты нағыз отаншыл азаматсыздар. Мұны еш күмәнсіз, нық сеніммен айтуға болады. Волонтер болу бір күндік іс емес, өмірлік ұстаным. Еріктілер қозғалысын бүгінде ел бойынша 100 000-нан аса қазақстандық жанына серік етті. Олар жыл бойы адамдарға қолғабыс етіп, қарияларға қамқорлық танытып, қоршаған ортаны сақтау үшін аянбай тер төкті. Істе ерекшеленіп, көпке үлгі болғандар бүгін жыл волонтері халықаралық сыйлығын иеленді. Үздіктер қатарынан жерлесіміз Инесса Анарбаева да көрінді. Назарбаев зияткерлік мектебінің студенті салауатты өмір салтын насихаттауға белсенді қатысып, дәл осы аталымның жеңімпазы атанды. Волонтерлік іспен мен 3 жыл мерзімде жұмыс істеп келе жатырмын, және де 2019 жылы Петропавл қаласындағы Адал волонтерлік
клубын аштық, және де қазіргі күні мен төрағасы ретінде жұмыс істеймін. Біздің клубта 60-қа жуық волонтерлер жиналған, және де біз әр түрлі конференциялар, форумдар, экоакциялар мен сенбіліктер ұйымдастырып, сондай-ақ қайырымдылық пен белсенді түрде айналысамыз. Ел президенті волонтерлерге білім, медицина, спорт, әлеуметтік сұрақтар сынды ең негізгі салалар бойынша 7 бағытты бекіткен болатын. Бірақ Аққайыңдар өлкесіндегі жастар оның қатарын 15-ке дейін жеткізді. Әрбір сектор бойынша еңбектеніп, қоғамның дамуына өз үлесін қосатын жандардың да саны жеткілікті. Себебі еріктілер қозғалысы өңірде жыл емес, күн санап артуда. Бүгінде аймақтың түпкір-түпкірінде азаматтық позициясы белсенді 10,000 солтүстік қазақстандық бар. Сейчас открылась школа медиков-волонтеров, где... Бізде дәрігер-волонтерлер ұйымы құрылды. Оған 25 болашақ ақ халатты мүшелік етеді. Жастар үлкендерге қамқорлық көрсетіп, қарияларға жиі барып тұрады. Денсаулықтарын тексеріп, қан қысымын өлшейді. Әрі еліміз үшін қиын қыстау кезеңде еріктілер провизорлық стационарларда еңбектенетін жандарға қолғабыс етуде. Бұдан бөлек өңірде жануарларды қорғаумен айналысатын волонтерлердің саны артып келеді. Белсенді жастар 2021 жылға да үлкен жобаларды жүзеге асыруды жоспарлап отыр. Бір кездері қала сыртындағы мына ғимаратта құбыр шығарылған екен, алайда біраз жыл өткесін өндіріс тоқтап, зауыт қараусыз қалған. Былтыр нысанның тамырына қайтадан қан жүгірді. Түрк инвесторлары мұнда күрделі жөндеу жүргізді және заманауи қондырғылармен жабдықтады. Енді бұл жерде ламинатталған фанер шығарылатын болады. Заказывали оборудование с разных стран. Соңғы үлгідегі заманауи қондырғыларды шет елдерден тапсырыс беріп алғыздық. Станоктардың басым бөлігі Түркия, Германия мен Қиыр Шығыстан жеткізілді. Бүгінде барлық аппаратты орындарына қойып, тексерістен өткіздік. Сондай-ақ өндірістің үздіксіз жүру үшін жылу қазандығында орнаттық. Жалпы іске қосуға дайынбыз. Түркиялық инвестор теріскей өңірін бекерден бекер таңдамаған. Айтуынша, Аққайыңдар өлкесінде қайнағашы өте сапалы. Бұл фанер жасау үшін таптырмайтын шикізат. Потому что в Казахстане есть береза. Түркияда қайың өспейді, ал солтүстікте бұл ағаш түрі жетерлік. Оны отын ретінде ғана қолданбай, дайын тауар шығару ісінде де пайдалануға жет. Оған қоса қайың құрылыс материалы ретінде өте құнды саналады. Жергілікті әкімдік біздің тың жобамызда қолдап отыр. Солтүстік фанер комбинаты жылына 18,000 текше метр дайын өнім шығармақ, ал болашақта қуаттылық көрсеткішін 27,000-ға дейін арттыруды көздеп отыр. Ол үшін кәсіпорынға жылына 36,000 текше метр қайын қажет болмақ. Біздің елімізде ламинатталған фанер шығарумен әзірге бір ғана зауыт айналысады екен. Ол Қазақстандағы сұраныстың тек 10%-ын жабады. Құрылыс компанияларының басым бөлігі материалды шет елдерден әкеледі. Ал солтүстік фанер комбинаты іске қосылғаннан кейін кәсіпорын елдегі сұраныстың 30-40%-ын қамтымақ. Сондай-ақ кәсіпорын дайын өнімді Өзбекстан, Қырғызстан мен Еуропа елдеріне шығаруды жоспарлап отыр. Айта кетейік, өндіріс орны келесі аптада толық қуатта іске қосылмақ. Нәтижесінде 150 солтүстік қазақстандық тұрақты жұмысқа орналасады. Бұл цех елдегі қиыншылықтарға қарамастан үстіміздегі жылдың сәуір айында ашылды. Бүгінде өндіріс ошағында жұмыс қызу жүріп жатыр. Мұнда көпшілікке танылып үлгерген биг бэк қаптар шығарылады. Нақтырақ айтатын болсақ, сусымалы өнімдерді салуға арналған полипропилен қаптар жасалады. Аталған тауар түрі негізінен құрылыс, ауыл шаруашылығы салаларында кеңінен қолданылады. Жұмсақ контейнерлерде тауар түрін сақтап қана қоймай, тасымалдауға да болады. Оның сыйымдылығы 2 тоннаны құрайды. Жұмыс парсы толығымен автоматтандырылған. Қаз-қатар тізілген заманауи қондырғылар шаруаны оңай атқарады. Оларды іске қосып, бақылап тұрса болғаны. Цехтің ашылуына орай 180-ге жоқ солтүстік қазақстандық екі қолға бір күрек тапты. Араларында тігіншілердің қатары басым. Работаю уже около 2 месяцев. Мен бұл цехта 2 ай еңбек етемін. Жұмыс барысында ешқандай қиындық туындаған жоқ. Құрылғылар істі жеңілдетеді. Менің міндетім үзіліп қалған, таусылған жіптерді ауыстыру. Әр станокта 1200 жіп тізбегі бар. Солардан қап жасалады.
Жаңа қондырғылардың арқасында цех бір айда Биг Бэк қаптарының 100 мың данасын шығарады. Яғни бұл өңірде жылына 1 миллион 200 мың жұмсақ контейнер өндіріледі деген сөз. Шикізат ресейлік, компания өндіріске қажет дүниелерді көрші елден әкеледі екен. Алдағы уақытта өзімізде шығару жоспарланып отыр. Ол үшін заманауи құрылғыларға тапсырыс беріліпті. Кәсіпорын бұнымен тоқтап қалмақ емес. Жуырда цехта слин бэк қаптар да шығарыла бастады. Қазақстан нарығында жоғары сұранысқа ие болғандықтан жуырда слинг бэги қаптарын шығара бастадық. Ол 4 тоннадан аса өнімді сыйдыра алады. Біздің елімізде бұндай тауардың баламасы жоқ. Қапты ауыл шаруашылығынан бөлек тау-кен өндірісінде де қолдануға болады. Сол себепті оны отандық комбинаттарға саудалап жатырмыз. Сондай-ақ Ресейде де серіктестеріміз бар. Жақын арада көрші елдегі ірі компаниялардың бірімен келісімшарт жасасамыз. Айта етейік, SMB Group Family серіктестігі алдағы жылдың 1-90-да үлкен цех салуды жоспарлап отыр. Онда крафт қаптар шығарылатын болады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетіне кіретін қызметтер аясында емханалық, амбулаторлық және стационарлық көмек тегін көрсетіледі. Галина Скоробродова Қызылжар ауданындағы Пинково селосында тұрады. Зейнет жасына таяған нәзік жанды остеохондроз дертіне шалдыққан. Сырқатын жеңілдету үшін азаматша қаладағы жекеменшік клиникалардың біріне келіп тұрады. Галина Николаевна жеке тұлға ретінде медициналық сақтандыру қорына ай сайын 2125 теңге төлеп тұрғандықтан емханада алатын қызметке қосымша ақша жұмсайды. Считала, что лучше заплатить. Медициналық сақтандыру жайлы клиникадан білдім. Мен мұнда МРТ жасаймын. Дәрі тамызу мен массаж сынды процедураларды да аламын. Бұның бәрі 50 мың теңгенің шамасында тұрады. Емді жылына 2 рет қайталап отыру қажет. Емділігі сол, 100 мың теңгенің еміне жылына қорға 25 мың теңге ғана төлеймін. Еске сала кетейік, міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі жылдың басында іске қосылды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетіне кіретін қызметтер аясында емханалық, амбулаторлық және стационарлық көмек тегін ұсынылады. Жалпы облыс бойынша 40 аурухана сақтандыру қорымен бірлесе жұмыс істейді. Оның 15-і жеке меншік клиника. Біздің клиника осы фондпен жұмыс істегелі пайдасы, финансирование бірінші сол қаражаты. Айлыққа сотрудниктеріне жұмсалады, сосын бар дәрі-дәрмек алуға жұмсалады, сосын там налогтары и там коммунальные услугалары, соның бүкін жалап, со жағынан, конечно, бізге де тиімді болады. Финансирование сондай жақсы, то есть стабильный болғасын, адамдарды, специалисттарды, жақсы специалисттарды алуға тырысамыз. Жаңашылдығы аясында жеке меншік клиникаға дәрігерден берілетін жолдамасыз да келуге болады. Бүгінде облыс халқының 80% медициналық тұрғыда сақтандырылған. Айта кетейік, әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна төлеуден азаматтардың 15 санаты босатылған. Өңір бойынша олардың саны 280 мыңнан асады. Жұмыс істейтін азаматтардың бәрі қазір сақтандырылды деп есептеледі. Өйткені олар үшін жұмыс беруші өз есебінен 2% ретінде аударымдар жасайды және жұмысшының жалақысынан 1% ретінде жарналар ұсталынып қалады. Мәртебені алу үшін тағы бірнеше жарналардың түрі бар. Мысалы, жеке кәсіпкерлер олар 2975 теңге төлейді айына. Ал мысалы, дербес төлеуші ретінде міндетті медициналық сақтандыруға 2125 теңгеден төлеу керек. Айта кетейік, мәртебені анықтау үшін әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының сайтына немесе ЕГОВ порталына кіру қажет. Жалпы жыл басынан бері қор аясында 26 солтүстік қазақстандыққа қымбат операция жасалған. Оған облыстық қор есебінен 70 миллион теңге бағытталған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ақпаратына сәйкес, обыр ауырына жыл сайын 9 миллион адам шалдығады. Қазақстандағы жағдай да көңіл көншітпейді. Елімізде жыл сайын 35 мыңға жуық адам қатерлі ісіктен көз жұмады. Мамандар онкологиялық аурулардың пайда болуын экологияның нашарлығымен және зиянды әдеттермен байланыстыруда. Бүгінде солтүстік Қазақстан облысы жалпы қатерлі ісік бойынша ел көлемінде бірінші орында. Биыл 500-ден астам жерлесіміз қатерлі ісіктің құрбаны болды. Осы жылы 1500 адамнан онкологиялық ауру анықталды. Былтыр болсан 1800 шамасында болды. Өңірде бұл дертке шалдығу сәлде болсын азайса да, солтүстік Қазақстан облысы науқастар саны бойынша елімізде бірінші орында тұр.
Өңірде онкологиялық аурулардың ішінде ең жиі кездесетіні сүт безі ісігі. Ауру неғұрлым ерте анықталса, одан құла таза айығу мүмкіндігі де арта түседі. Дәрігерлердің айтуынша, науқастар ауруды әбден асқындырып, үшінші, төртінші сатыға жеткенде ғана еміздейді. Бұл ретте дертпен күресу қиынға соғады. Сондықтан денсаулықты басты назарға алып, скринингтік бақылаудан уақытылы өту қажет дейді мамандар. С 2008 года. 2008 жылдан бастап облыс бойынша скринингтік бақылаудан өту тегін. Әр адам кем дегенде жылына бір рет медициналық тексерістен өту тиіс. Жалпы біздің орталық қажетті технологиялармен жабдықталған. Мәселен, ауруханада заманауи компьютерлік томограф пен сәулелік аппараттар бар. Жақында мекеменің материалдық техникалық базасы тағы бір құрылғымен толықты. Дерматоскоп деп аталатын құрал өңірімізде алғаш рет пайда болып отыр. Оның көмегімен тері обырын анықтауға болады. Дерматоскопия әдісі операциясыз емдеуге септеседі. Дерматоскопия. Бұл құрылғы бізде небәрі 3 ай бұрын пайда болды. Тың дүние кішкентай болғанымен өзінің міндетін жақсы атқарады. Лупаға ұқсас заманауи аспаптың көмегімен эпидермистің түсі мен құрылымын анық көруге мүмкіндік бар. Дерматоскоптың көмегімен онкологиялықтан бөлек дерматологиялық ауруларды да анықтауға болады. Бүгінде осы зерттеу әдісі арқылы 50-ге жуық адам тексерістен өтті. Жалпы бүгінде қатерлі ісікке шалдыққан 9000-ға жуық солтүстік қазақстандық диспансерлік есепке қойылған. Облыс аумағында интернет арқылы алаяқтық жасау желеген. Саид кибералаяқтардың қақпанына түскен петропавлдықтардың бірі. Осыдан бір ай бұрын бәзбіреулер оның атына несие алыпты. Мәселе бәріміз қолданып жүрген белгілі сауда сайтынан басталған екен. Запчасть от машины, которая продавалась через OLX. Мен автобөлшектерді OLX сайтына саудаға қойған едім. Кейін бір кісі қоңырау шалып, сатып алатын болып келісті. Ақшаны алдын ала төлеу үшін менің жеке құжатымның суреті мен картамның нөмірін сұрап алды. Сонда яқ маған сенімді болу үшін суретімді жіберуді сұрады. Мен өтінішін орындадым. Содан кейін ол маған 60000 теңге аударып, біраз уақыттан кейін ақшаны қайтаруымды өтінді. Ешқандай алаяқтық әрекеті байқалмаған соң мен қаржысын қайтарып бердім. Я ойлап қарасақ, бұл жерде ешқандай алдау немесе басқа да арам ой жоқ сияқты. Саид картасының нөмірін жібергенмен оның артқы жағындағы маңызды сандарды айтпадым дейді. Бірақ алаяқтар оның құжаты мен суретін пайдалана отырып, микрокредиттік ұйымнан онлайн түрде 60000 теңге несие рәсімдеп алған екен. Сан соғып қалғанын қала тұрғыны банк қызметкерлерінің қоңырауынан соң ғана түсінеді. Филиал есть в нашем городе. Микрокредиттік ұйымның филиалы Петропавлда бар екен. Мен оларға полицейлермен бірге барып, алданып қалғанымды айттым. Осылайша несие рәсімделген күндегі операцияларды тексеруді өтіндім. Бірақ ұйым қызметкерлері сұрағыма жөнді жауап қайтармады. Тіпті бізге дөрек сөйлеп, көмек беруден бас тартқылар келді. Осыдан соң Саид құқық қорғау органдарына жүгініп арыз жазады. Қазіргі күні бұл фактіге қатысты тергеп-тексеру шаралары жүргізілуде. Сауда орындарында посттерминалдар орнатылып, онлайн төлем жасау да кеңінен таралуда. Осыған байланысты интернет арқылы жасалатын қылмыс саны да былтырға қарағанда 60%-ға өскен. Тағы бір айта кететін жайт, мұндай істердің ашылу ұзақ уақытты қажет етеді және кінәлі тұлға тіпті кейде табылмайды. Себебі алаяқтар шет мемлекеттерде отырып, арам ойларын жүзеге асыра береді. Фейковалық хабарлама дейді, халық адамдарға келеді, ұялы телефондан интернет арқылы. Фейков, мысалы, бірдеме, ұтып алдыңыз, ұялы телефон, ұтып алдыңыз, тағы да басқа да қаражаттар ұтып алдыңыздар, сол үшін сізге анкетаны толтыру керек дейді. Осы ссылкамен өтіп, анкетаны толтырыңыз, анда анкетада ол алданған халық өзінің жеке куәлігі нөмірін жібереді, карточканың нөмірін жібереді, және өз аты жөнін жіберіп, барлық реквизиттарды толтырып, алаяқтарға жібереді. Оны соны алаяқтар пайдаланатта нөмір карточкасы бойынша және SMS кодтар бойынша барлық карточкадағы ақшаларды өздеріне аударып алады. Әңгіменің тоқ етерін айтсақ, төлем картасын қолданған дұрыс, өйткені цифрлық технологиялардың адамға пайдасы мол. Әсіресе пандемия уақытында қалтаға ақша салып жүрмейсіз, сәйкесінше қауіпті індетті жұқтыру қауіп азаяды. Тағы бір тиімді тұсы онлайн сауда арқылы үйде отырып-ақ кез келген затқа қол жеткізу. Бірақ бұл тұста абай болыңыз. Смартфонға сіз жүлде ұтып алдыңыз, сыйлықты алып кеткіңіз келсе, анкета толтырыңыз деп жолданған жалған ақпараттарға сенбеу керек.
Сонда яқ танымайтын адамдар мен сауда жасағанда алдынала ақша аудармауға жет. Ресейдің бірнеше аймағында африкалық шошқа обасы анықталып отыр. Қазір 20-дан астам өңірінде карантин енгізілді. Ветеринарлардың сөзінше аталған індеттің адамға еш қауіпі жоқ. Сондай-ақ ол құс тұмауы секілді тез таралмайтынына сенімді. Дегенмен біздің облыста вирустың алдын алу шаралары күшейтілді. Ветеринар мамандар мен аңшылық және орман шаруашылығының қызметкерлері жабайы қабандардың әр тұқымынан атып алуда. Осылайша аңдарға зертханалық тексеріс жасайды. Барымташылық жасаған бақташы Айыртау ауданының тұрғыны даладан бір үйір жылқыны айдап әкеткен. Жетеуін мүшелеп сатқан, қалғанын өзі қарыз алған жандарға қайтарымы ретінде ұстатқан. Аталған іске қатысты сотқа дейін тергеу жұмыстар жүргізілуде. Егер ер адамның кінәсі толыққанды дәлелденсе, ол 7 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. 10-25% дейін арзан. Өңірде құны төмендетілген дәрі-дәрмек саудаға шығарылды. Белгілі бір препарат бағасын тұрақтандыру қормен қалада 5 дәріхана жұмыс істеуде. Бұл бастамаға біртіндеп аудандық ауруханалар да тартылуда. Қызылжарда өткен Ақан сері атындағы бірінші республикалық дәстүрлі әншілер байқауы өз мәресіне жетті. Дода онлайн форматта өткізілді. Еліміздің түкпір-түкпірінен 37 өнерпаз қатысты. Оның үшеуі солтүстік қазақстандық. Екі күнге жалғасқан байқаудың бас жүлдесі Екібастұз қаласының дәстүрлі әншісі Жайнар Шуманға бұйырды. Жерлесіміз Еркебұлан Қарыпов та шет қалмай бірінші орынды жеңіп алды.